тікелей эфирінде «Кім тапқыр ойыны» бағдарлама жүргізушісімен Әлихан Рзахан. Бүгін өздеріңмен асық үйіріп ойнаймыз. Сұрақтарға мөлдірмей жауап беріп, жұмбақ шешіп, мақал мәтелді жалғастырып, жаңылтпашты жаңылмай айтуға дайынсыңдар ма? Ендіше хабарласыңдар. Тікелей эфирдің нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8-717-2. Ойын шартын естеріңе салайын. Экранға жеті түсті асық беріледі. Қатысушы ұнаған асық түсін таңдаған соң, асық иіріледі. Егер асық алшы түссе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншыға 5 ұпай беріледі. Тәке түссе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Ойыншы дұрыс жауап үшін 4 ұпай еншілейді. Асық бүк түссе, жаңылпашты қайталап, 3 ұпайға ие болады. Шық түссе, мақала мәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан ойыншының қоржынына 2 ұпай түседі. Егер 10 ұпай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпайы 0 болса, бірден 2 ұпайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Әр сұраққа ойлануға 15 секунд уақыт беріледі. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Ал жеңімпаздарымызға Балапан анасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Тікелей эфир телефонын тағы бір қайталайын. 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем. Есімің кім? Сен тікелей эфирдесің. Алло. Балансасың ба? Сәлем. Да. Сәлем. Есімің кім? Альтаир. Альтаир, жасың нешеде? 7-де. Бәрекелді, ойын шартымен тыныссың ғой? Иә. Yeah. Дайын болсаң бастайық. Қане, экранға асықтар берілсін. Мінекей, Әлтейір, асықтар берілді. Қайсысының түсін тыңдайсың? Күлгін. Жақсы, күлгін түс асық берілсін. Күлгін түс асық берілді. Асығың бүк түсті. Яғни сен жаңылтпашты қайталауың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Сен өлше, ол өлшер. Сол өлшем, сол мөлшер. Тағы бір қайталайын. Сен өлше, ол өлшер. Сол өлшем, сол мөлшер. Сен өлшер. Сен өлшер. Мен өлшер. Сен өлшер. Ол өлшер. Сол өлшер. Өлшем. Сол өлшем. Әлтейір, мен саған көмектесейін. Тағы бір рет қайталайын. Сен мұқият бол. Сен өлше. Ол өлшер. Сол өлшем. Сол мөлшер. Сен өлше, ол өлшер. Сол мөлшер, сол өлшем. Тексерейік. Бәрекелді, Әлтейір. Сен жаңылтпашты дұрыс қайталадың. Қоржында 3 ұпай бар. Енді асықтың қайтысын тыңдайсың? Сары. Жақсы, сары түсті асық иірілсін. Сары түсті асық иірілді. Асығың алшы түсті. Яғни сен жұмбақтың жауабын табуың керек. Мен оқимын, сен мұқият бол. Бірақ асықпа. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың болады. Қыста ғана болады. Ұстасаң қолың тонады. Уақыт берілсін. Қар, қар, қар. Нақты жауабым.
Жақсы, уақыт тоқтасын. Сенің жауабыңды тексерейік. Бәрекелді, дұрыс, қар. Сенің қоржыныңда барлығы 8 ұпай бар. Енді астың қай түсін тыңдайсың соңғы мүмкіндігің? Қоңыр. Жақсы, қоңыр сұсасы қиылсын. Ерілді, асығың күшік түсті. Яғни сен мақал мәтелдің жалғасын табуың керек. Ақыл азбайды. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Уақыт берілді. Ақыл азбайды. Білім тозбайды. Тексерейік. Соңғары нақты жауабың ғой, ә? Иә. Жақсы, тексерейік. Ақыл азбайды, білім тозбайды. Дұрыс. Сенің қоржыныңда барлығы 10 ұпай бар. Альтаир, кімге сәлем жолдайсың? Әжеме. Әжем мен атама. Жақсы, Альтаирдің әжесіне, атасына сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет, Альтаир. Ойынды соңына дейін көр. Бәлкім бүгінгі ойынның жеңімпазы сен боларсың. Бізге тағы да хабарлас. Сау бол. Сау бол. Достар, судьямыздың байланыс нөмірі 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8 717 2. Достар, бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Белмұрат. Бекмұрат. Дүлмұрат. Дүлмұрат. Жасың нешеде? 7-де. Бәрекелді. Қай қалада хабарласып тұрсың? Шымкент. Тамаша. Оң шартымен танысысың ғой? Иә. Ендеше бастайық. Қане экранға асықтар берілсін. Мінекей, Дүлмұрат, асықтар берілді. Асықтың қай түсін тыңдайсың? Жасыл. Жақсы, жасыл тұстасы қиылсын. Асық иірілді, асығың күшік түсті. Яғни сен мақал мәтелдің жалғау керексің. Дос жылатып айтады. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Дос жылатып айтады. Мен көрмейатырмын, оқы бер. Дос жылатып айтады. Мен саған көмектесейін. Дұшпан. Жалғастыра ғой. Дұрмұрат, жауабың бар ма? Дос. Дос жылатып айтады. Дұшпан. Дүлмұрат, жауабың бар ма? Әлі тексерейік пе? Тағы 5 секунд. Біз тікелей эфирде болғандықтан артық уақыт бере алмаймыз. Бірақ мен саған 5 секунд уақыт берейін. Ойлана ғой. Дос жылатып айтады. Дұшпан. Дұшпан. 1, 2, 3, 4. Дұрыс жауапты бірге көрейік. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіртіп айтады. Дүлмұрат, біле жүр. Бірақ көңілің түспесін. Себебі сенің асықты еретін әлі 2 мүмкіндігің бар. Асықтың қай түсін тыңдайсың?
Көк. Жақсы, көк түсі қиылсын. Көк түсі қиылды. Асығын оң пұтысы. Бәрі келді. Яғни сен ешқандай тапсырма орындамай, бірден екі пайға ие болдың. Ойынды жалғастырайық. Сенің асықты еретін үшінші мүмкіндігің. Асықтың қай түсін тыңдайсың? Сары. Жақсы, сары тұсасы қиылсын. Сары тұсасы қиылды. Асығың бүк түсті. Яғни сен жаңылтпашты мүдірмей қайталауын керек. Сен мұқият бол. Үш егіз біз, үшеуіміз біз. Асты бірге үшеміз біз. Тағы бір рет қайталайын. Үш егіз біз, үшеуіміз біз. Асты бірге үшеміз біз. Үш егіз біз, үшеуіміз біз. Үшеуіміз біз. Қайсы біреуіміз біз. Дүлмұрат, осы жолда саған көмектесейін. Сен мұқият бол. Мен тағы бір рет қайталайын. Үш егіз біз, үшеуіміз біз. Асты бірге үшеміз біз. Үш егіз біз, үшеуіміз. Қайсы біріміз біз. Дұрыс жауапты тексерейік. Дұрыс емес. Сен осы жолы қателестің. Бағдарламаны соңына дейін көр. Сенің қоржыныңда 2 ұпай. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Сау бол. Достар, студиямыздың баланс нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Жеңімпаздарға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем. Есімің кім? Мақсат. Мақсат, жасың нешеде? 9-да. Бәрекелді. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Петропавл. Бәрекелді. Ойын шартымен танысысың ғой? Иә. Ендіше бастайық. Қане экранға асықтар берілсін. Мақсат, асықтың қай түсін тыңдайсың? Көк. Жақсы, көк түсті асық берілсін. Сенің асығың тай әке түсті. Яғни сен әртүрлі тақырыпта бір сұраққа жауап беруің керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Үш қосу үш. Сенің 15 секунд уақытың бар. 6. Сен бірден жауап бердің, тек серейік. 6. Тек серейік. Дұрыс, дұрыс. Үш қосу үш, 6 болады. Енді асықтың қай түсін тыңдайсың? Сұр. Жақсы, сұр түсі асық ерілсін. Сұр түсі асық ерілді, асығың күшік түсті. Яғни сен мақал-мәтелдің жалғасын табуың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Отан үшін күрес. Сенің 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Отан үшін күрес. Қане? Мақсат, уақытың аяқталды. Елім үшін күрес. Қане, тексерейік. Отан үшін күрес, елге тиген үлес. Біле жүр, Мақсат. Көңіл күйің түспесін, себебі сенің асықты еретін әлі ек. Әлі бір мүмкіндігің бар. Қане асықтың қай түсін тыңдайсың? Жасыл. Жасы жасыл түсі асық ерілсін. Асығың тай әке түсті. Яғни сен әртүрлі тақырыптағы бір сұраққа жауап беруің керек.
Мен оқиын, сен мұқият бол. Арнайы қорғасын қойып жасалатын асық қалай аталады? Сенің 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Қане, мақсат. Мақсат. Сақа. Жақсы. Тексерейік. Бәрекелді. Сақа. Сен дұрыс жауап бердің. Сенің қоржыныңда 8 ұпай бар. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Сау бол. Достар, ойыншардың тағы бір мәрте түсіндірейін. Экранға 7 түсті асық беріледі. Ойыншы ұнаған асық түсін таңдаған соң, асық иірледі. Егер асық алшы түссе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншы 5 ұпай алады. Тәке түссе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Дұрыс жауап үшін 4 ұпай еншілеу мүмкіндігі бар. Асық бүк түссе, жаңылпашты қайталап, ойыншы 3 ұпайға ие болады. Шық түссе, мақал мәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан қатысушының қоржынына 2 ұпай түседі. Ал егер де 10 ұпай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпайы 0 болса, бірден 2 ұпайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Достар, байланыс нөмірлерімізді естеріңе салайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем, есімің кім? Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Көркем. Көркем, жасың нешеде? Көркем. Жасың нешеде? Жетіде. Қай қаладан хабарласып отырсың? Жетіде. Қай қаладан хабарласып отырсың? Шымкент. Көркем. Тілдердің дауысын ақырындатып, менімен телефон тұсқасы арқылы сөйлесуіңді сұраймын. Келістік пе? Дайынсың ба? Көркем, сен тікелей эфирдесің. Ойынды бастауға дайынсың ба? Иә. Ендеше бастайық. Қане, экранға асықтар берілсін. Көркем, асықтың қай түсін таңдайсың? Көркем. Сары. Жақсы, сары түсі қиылсын. Сары түсі қиылды. Асығың бірден 10 ұпай түсті. Сені құттықтаймын. Сен ешқандай тапсырма орындамай, бірден 2 ұпайға ие болдың. Ойымыз сәтті басталды. Енді асықтың қайсысын таңдайсың? Көркем, балансың ба? Жақсы, қызыл тұсасы қиырсын. Қызыл тұсасы қиырылды, асығың тағы 10 ұпай түсті. Яғни сенің 2 ұпайың 2 еселеніп, 4 ұпай болды. Енді асығың қай түсін тыңдайсың? Көркем? Жасыл. Сен тікелей эфирдесің. Жақсы, жасыл тұсасы қиырсын. Жасыл тұсасы қиырылды, асығың тай еке түсті. Яғни сен әртүрлі тақырыптағы бір сұраққа жауап беруің керек. Құйрығы айыр құстың айтшы. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Құйрығы айыр құсты ата. Қарлығаш. Жақсы, тексерейік. Уақыт тоқтасын. Дұрыс жауабы қарлығаш. Дұрыс, көркем. Сенің қоржыныңда барлығы 8 ұпай бар. Хабарласқаныңа рахмет.
Sağ bol. Dostlar, байланыс нөмірімізді тағы бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-78. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем. Есімін кім? Сәлем. Есімін кім? Нұрислам. Жасың нешеде? 9-да. Бәрекелді. Ойыншығыңмен танысың ғой? Иә. Yeah. Ендіше бастайық. Қане, экранға азықтар берілсін. Мінекей, Нұрислам, азықтар берілді. Азықтан қай түсіндің дейсің? Мен асықтың сары түсін таңдайым. Жақсы, сары түс асық берілсін. Асығың ерілді, асығың күшік түсі. Яғни сен мақама келген жалғасын табуың керек. Жалғыздың үні шықпас. Сенің 15 секунд уақытың бар. Асықта. Жаяудың жаңы шықпас. Уақытың аяқталды. Нұрислам, бұл сенің соңғы әрі нақты жауабың ба? Иә. Yeah. Жақсы, тексерейік. Жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас. Біле жүр, көңіл күйің түспесін. Себебі сенің асықты еретін әлі екі мүмкіндігің бар. Асықтың қай түсін таңдайсың? Қоңыр түсін таңдаймын. Жақсы, қоңыр түс асық елсін. Қоңыр түс асық елді, асығың бүк түсті. Яғни сен мақал-мәтелдің жалғасын табуың керек. Қане, бала-шаға, алашаға таласама. Алаша, бала-шаға жарысама. Тағы бір рет қайталайын. Бала-шаға, алашаға таласама. Алаша, бала-шаға жарысама. Нұрислам, енді сен қайталай ғой. Алашаға, бала-шаға таласама. Алаша. Балашаға. Нұрислам, мен тағы бір рет қайталайын. Сен мұқият тыңда. Балашаға, алашаға таласама. Алаша, балашағаға жарасама. Енді сен кезегің. Қане? Нұрислам, қайталай. Балашаға, алашаға таласама. Талашаға, бала, алашаға жарасама. Тексерей. Дұрыс емес. Дұрысы бұлай оқылады. Балашаға, алашаға таласама. Алаша, балашағаға жарасама. Сенің асықты еретін соңғы мүмкіндігің? Асықтан қай түсін таңдайсың? Жақсы. Жасыл түс асық ерілсін. Жасыл түс асық ерілді. Асығын тағы да бүк түсті. Жаңыз барысы қайталауын керек. Ат қылып шыбықты, тәкен шынықты. Суарып шыбықты, сәкенде шынықты. Тағы бір рет қайталайын. Ат қылып шыбықты, тәкен шынықты. Суарып шыбықты, сәкенде шынықты. Енді сенің кезегің.
Ат шығып, шығып, шығыпты. Ат қылып шығыпты. Тәтем де шығыпты. Тәтем де. Жақсы, тексерейік. Бұл жолда сен дұрыс қайталай алмадың. Нұрислам көңіл күйің түспесін. Бізге тағы да хабарлас. Сау бол. Қоңырау шалғаныңа рахмет. Достар, бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем, есімің кім? Мансұр. Мансұр, жасың нешеде? 8-де. Бәрекелді, ойын шартын білесің ғой? Иә. Ендіше бастайық. Қане, экранға астар берілсін. Қане, экранға астар берілсін. Мүнекей, Мансұр, астың қай тұсын таңдайсың? Жасыл. Жақсы, жасыл тұсасы қиылсын. Сенің асығың ағылшы түсті. Яғни сен жұмбақтың жауабын табуың керек. Білімнің дәнін тереді, балаға тәлім береді. Кітап. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар? Кітап. Соңғы әрі нақты жауабың ба? Иә. Yeah. Ендеше уақытты тоқтатайық. Қане, тексерейік. Мансұр, дұр жауабы ұстаз екен. Көңіл күйің түспесін, себебі сенің асықты еретін әлі екі мүмкіндігің бар. Асықтың қай тұсын тыңдайсың? Қызыл. Жақсы, қызыл тұсасы қиылсын. Қызыл тұсасы қиылды, асығың омпы түсті. Яғни сен ешқандай тапсырма орындамай, бірден екі ұпайға ие болдың. Енді асықтың қай тұсын тыңдайсың? Сары. Жақсы, сары тұсасы қиылсын. Сенің асығың күшік түсті. Яғни сен мақал мәтелдің жалғасын табуың керек. Қыз өссе елдің көркі. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Қыз өссе елдің көркі. Асықпа, ойлан. Елінің көркі. Қыз өссе елдің көркі. Жалғастыра ғой. Елі көрсет. Тексерейік. Қыз өссе елдің көркі, гүл өссе жердің көркі. Мансұр, сенің қоржыныңда 2 ұпай. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Міне достар, жеңімпазды анықтайтын уақыт келді. Бүгінгі ойынымызға хабарласқан көрермендердің қайсысы көп ұпай жинады екен. Бірге көрейік. Жеңімпаздар берілсін. Бүгінгі бағдарламаның жеңімпазы Әлтайыр. 10 ұпай. Бәрекелді. Сен Кім тапқыр бағдарламасының жеңімпазысың. Құттықтаймыз. Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдың. Осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Балапан данасы қосулы болсын. Келесі кездескенше, сау болыңдар!